Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурда тұрмада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Құрылысшы, жол жөндеуші, электромонтер, дәнекерлеуші. Өңірде осы мамандықтарды іріктеу басталды. Жұмыспен қамтудың жол картасымен биыл 23 мыңға тарта адам жұмыспен қамтылады. Жобалар жаңағы жол жөндеу, күрделі жөндеуден өткізіп жатыр жолдарды. Жол сапасы бақылауда. Биыл Текелі қаласында бір қатар көше күрделі және кезекті жөндеуден өтеді. Жалпы бұның басты мақсаты өкімет тарапынан бөліп жатқан қаражатты тиімді пайдалану, дұрыс бағытта жұмсау. Ирригация жұмыстарының игілігін шелектік дихандар көріп отыр. Былтыр үлкен Алматы каналы тазартылып 8,5 мың гектар егіз алқабына су жеткен. Ал Бартоғай бөгетінің күйі қандай? Бүгінгі күнге Бартоғай қоймасында 269 миллион текше метр су жиналып, 17-де 5 текше метр су құйылып келіп жатыр. Өткен тәулікте Алматы облысында COVID-19-дың жаңа дерегі тіркелді. Жұқтырған 7 адам анықталып отыр. Олардың алтауы Кеген ауданынан, біреуі Талдықорған қаласынан. Науқастар Еңбекші Қазақ ауданының көп салалы ауруханасына жіберілді. Және олармен байланыста болған азаматтар жаппай оқшауланып, зертханалық зерттеулер жүргізіліп жатыр. Бұл туралы бүгін облыстың бас мемлекеттік санитары мәлімдеді. Қайрат Баймұхамбетов өңірлік коммуникациялар алаңында өңірдегі қазіргі ахуалды баяндап берді. Ақпарынша 18 мамырдан бастап карантинді жеңілдетудің кезекті кезеңі қосылады. Азық-түлік емес дүкендер 30 адамға дейін шектеумен кафелер, мешіттер ашылады. Азық-түлікті, азық-түлік емес бәр базарларды, сонген жәнегі ашық түрдегі дәмханаларды асханаларды 30 адамға дейін. Соның кейін және кезекші балабақшалар ашылатын болады. Мына Талдықорғанда карантин жаппаймыз. Бірақ егер эпидемиологиялық жағдай өршіп жатса, бұл ондай неге карантинге баруға тура келетін болады. Алматы облысында бүгінгі дейін 8 мыңға жуық адам коронавирус инфекциясын анықтайтын сынамадан өткен. Бұл қауіпті індетті анықтайтын тест Масғұт Айқынбаев атындағы аса қауіпті инфекциялар ұлттық ғылыми орталығына қарасты облыстық мекемеде алынады. Атаулы зертхананың бірі Талдықорған қаласында, ал екіншісі жылжымалы лаборатория. Қазір Қарасай ауданының орталығында жалпы бұл сынама орталығынан бір айдан аса уақытта 27 оң нәтиже анықталған екен. Айта кетейік, ұлттық ғылыми мекемеде вирусты анықтайтын тест жүйесінің екі түрі бар. Бірі Қытайдан әкелінген, екіншісі дәл осы ұлттық ғылыми орталықта дайындалған сынама. Қазақстанда жасалған тест жүйесі ПТР әдісі деп аталады, яғни полимеразды тізбекті реакция. За сутки мы более 300 анализов. Біз тәулігіне 300-ден аса анализді тексереміз. Зертхана 24 сағат бойы жұмыс істейді. Анализ тапсыру тегін. Дегенмен бірінші кезекте жедел респираторлық вирустық инфекция белгілері бар науқастар мен жүкті әйелдер, шетелден келгендер сынама тапсырады. Сондай-ақ әр екі апта сайын медицина қызметкерлері мен блок бекеттегілер де арнайы тексеруден өтуі қажет. Өзгеде жаңалықтар. Халыққа қызмет көрсету орталығына бару үшін кезекті алдын алу брондау қажет. Ол үшін тұрғындар ЭГОВ порталына тіркеліп, немесе 14-14 нөміріне хабарласып кезекке тұра алады. Бұл жайлы Жетісу медиа алаңында өткен жиында айтылды. Сондай-ақ кезекті мобильді қосымша арқылы да брондауға болады. Мамандар әр минутқа 30 минут беріледі. Аталған орталықта қазіргі уақытта ең тәжірибелі арнайы оқудан өткен 100-ге жуық қызметкер кеңес береді. Талдықорған қаласының халыққа қызмет көрсету орталығы жаңа форматта жұмыс жасап жатыр. Енді халыққа қызмет көрсету орталығына келген кезде тек қана қағаз жүзінде берілетін құжаттарды рәсімдей аласыздар. Және де ЕГОВ порталы арқылы рәсімделген өтініштердің нәтижесін ала аласыздар. Шаруаларда сақ болуы қажет. Райымбек аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері шаруашылық иелерімен жүздесті. Профилактикалық шараға Нарынғол ауылы шекара бөлімшесінің бастығы мен аудандық ауыл шаруашылық бөлімінің бас маманы да тартылған. Ауданның шекара маңындағы аумақтарда егістік отырғызу науқанын қызу. Сол себепті де сақтық ережелерін барынша ұстану қажет. Шаруа қожалықтарға аймақтағы қылқан жапырақты жас шыбықтардың орман және егін алқаптары бойынша егін егу үгіт насихат
насихат жұмыстарын жүргізді. Сонымен қатар жұмысшыларға техникасымен жер жыртып, егістік отырғызғанда өрт қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтау туралы түсіндіріп, жаднамалар таратты. Жалпы ауданда егін және жер жыртуға 765 техника бірлігі жұмылдырылған. Жалпы ауданда әр ауылдық округтің әкімшілік тарапынан 11 ерікті өрт сөндіру жасағы 176 жеке құраммен жасақталған. Бүгінгі таңда осы минералдандырған жолақтарды орналастыру жұмыстарында шаруа қожалықтарына ерікті өрт сөндірушілер өртке қарсы өрт оқиғалар фактілер тіркелген кезде өздерінің тарапынан бақылау жасап тұрады. Екі қолға бір күрек Алматы облысында жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында 23 мың адам жұмыспен қамтамасыз етіледі. 977 жоба іске қосылады. Осыған байланысты аймақтағы жұмыспен қамту орталықтарында білікті мамандарды іріктеу басталды. Тілші бейнематериалынан көрейік. Қазір жұмыс күшінің теңгеріміне жедел мониторинг жүргізу қажет. Ол үшін облыстық штаб жұмыссыз азаматтардың тізімдерін жасады. Сондай-ақ объектілерді салу мен қайта жаңарту кезеңдеріне сай аудандарға жұмыс күшін жіберу кестесін әзірлеуде. Бүгінде 294 жоба бойынша 3000-нан аса жаңа жұмыс орны ашылды. Оның ішінде жұмыспен қамту орталықтары арқылы шамамен 1700 адам жұмысқа орналастырылған. 137 жоба бойынша 410 жұмыссыз жас іске тартылыпты. Біздің облысымызда бүгінгі күні 977 проекті жобаны жұмыспен қамту картасында іске асырады деп жоспарланған. Осы мақсатта 109 миллиард 222 миллион теңге қарастырылған. Бағдарлама 4 бағыт бойынша жүзеге асырылады. Құрылыс, күрделі жөндеу, ағымдағы жөндеу және қайта жаңарту. Оларға 137 әлеуметтік мәдени, 115 инженерлік көліктік инфрақұрылым нысаны, 25 елді мекендерді абаттандыру жобалары кіреді. Жалпы жүзеге асар жобалардағы қызметке құрылысшы, жол жөндеуші, электрик, дәнекерлеуші мамандар қажет. Жобалар жаңағы жол жөндеу, күрделі жөндеуден өткізіп жатыр жолдарды, ауылдағы, кіреберісті ауылдағы жолдар, тротуардар дегенде, қандай школдарды ремонттап жатыр, қайта жаңартып жатыр, салып жатыр. Міне Іле ауданында келетін болсақ, ол жерде врачебный амбулатория салып жатыр. 24 школ облыс бойынша жаңағы күрделі жұмыстан, ағымдағы жұмыстан өтіп жатыр. Аталған бағдарлама аясында Талдықорғанда 530 жұмыс орны ашылады. 272 адам қалалық жұмыспен қамту орталығы арқылы жұмысқа жіберілмек. Құрылыс саласында істедік, сол сварочный жұмыстар, жаңа дәнекерлеу жұмыстарымен айналыстық. Сол кәсібімізді жаңа адам санын дамытып, арғата дағы жұмыс жасай аламыз деген ойдамыз. Жұмыс жасауға жоспарымыз бар. Жұмыспен қамтудың жол картасын іске асыру халықты толғандыратын өзекті мәселелерді шешуге үлкен мүмкіндік. Сондай-ақ өңірдің дамуына одан әрі оң серпін береді. Медет Жұмабай, Евгения Присяжная, Жетісу телеарнасы. Былтыр үлкен Алматы каналында арықтарды кешенді тазалау жұмыстары жүрді. Нәтижесінде тоқырау жылы тұралап, тіршілік нәрі жетпей жатқан 8,5 мың гектар егіс алқабына су жетті. Сөйтіп еңбекші қазақ шаруаларының қуанышы еселене түсті. Ал облыстағы ірі су қоймасының бірі Бартоғай бөгетінің бүгінгі жай-күйі қалай, қауіпсіздігін алаңдауға себеп бар ма? Тілшіміз Құрманжан Қасымжанұлы біліп қайтты. Шелек өңірі тастақты шөлейт болып келеді. Сондықтан оралып өсетін егінмен төгіліп пісетін жел жемісін бөлдір ғайнарсыз елестету мүмкін емес. Сонау тоқырау жылдары каналдың біраз бөлігі бүлініп, ішкі арықтар қараусыз қалды. Ал аймақтағы кетпен күрек арқалаған диқандар қаңсыған жердің таңдайына тамызар тіршілік нәріне зәру болды. Десе де өткен жылы үлкен Алматы каналы су шаруашылығы ұжымы кешенді бастама бастады. Арнайы техника сатып алып, каналдың бүлінген жерлерін бүтіндеп, ішкі арықтарды тазартты. Нәтиже мына көріп отырғандарыңыздай. Бұл үлкен Алматы каналының Бәйсейіт бөлімшесі. Дал қазір арнада секундына 27 текше метр су ағып жатыр. Бұл сулар Бәйсейіт, Сөгеті және Масақ ауылдарындағы шаруашылық алқаптарына толықтай жеткілікті. 19-ға дейін 12300 гектардай суармалы жерге су берілетін шаруа қожалықтарына.
қазіргі таңда 2019 жылдан бастап на каналдарды, Шамшудин каналдарын, Байсейіт каналдарын тазалап, жақсылап, ремонттап, ерілмей жатқан жерлердің барлығы көбі игеріліп, Шелек өңір бойынша 2600 гектардай жер игеріліп, іске қосылды. Жылына Шелек аймағына 250 миллион текше метрден аса су қажет. Жаңбырлатып суару қондырғылары болмағандықтан жіберілген судың жартысына жуығы далаға кетеді дейді мамандар. Бұған қоса ішкарықтардың қараусыз қалуы салдарынан осы өңірде 7000 гектардан аса алқапқа тіршілік нәрі жетпей қалған. Яғни диқандар осынау даладан алар көл көсір өнімнен қағылған. Десе де өткен жылы ішкарықтар аршылып 77 жерден тоспа мен 54 су өлшеуіш құралдары қойылды. Нәтижеде аталмыш канал өз қуаттылығын бейіл толықтай пайда қасырды. Тіпті су шаруашылығы мамандары егістіктен асқан сарқынды суды жинап, қайта пайдалануға көшкенін айтады. Су жеткізу жүйелері істен шықпаған. Сол су жүйелерін істен шыққан каналдардың барлығын 258 километр ішкі каналдардың бен өз күшімізбенен тазалап, су жеткіздік. Қазіргі таңда бейіл 7800 гектарға тағы да қосымша су береміз деп отырмыз. 1983 жылы салынған Қонаев каналы ірі гидротехникалық құрылым. Каналдың жалпы ұзындығы 168 шақырым, оның 49 шақырымы Алматы қаласының теңгерімінде. Су шаруашылығы мамандары тек ішкі арықтар ғана емес, үлкен каналдың да кейбір сыр берген тұстарына да үнемі жөндеу жұмыстарын жүргізіп отырады. Соның бірі үлкен Алматы каналының Таусүгір бөлімшесіндегі 131-ші бекеті. Қызылшарық ауылынан Бәйдібек биге дейін 10 елді мекендегі 15 мың гектар алқапқа су жеткізеді. 47 текше метр су жүрген кезде каналда су шыға бастайды. Сонда мына 3 жылдан бері қарай бұл жерде жай ремонт жағы жүргізіліп жатады. Бетонда астына жағы лай деп, батпақ деп. Қазіргі кезде міне нені арым сеткін тоқып, бетон құйып жұмыстары 200 метр жерге. Жұмыстар істеліп жатыр. Екі күнде Алла бұйырса бітеміз. Сол шаруалардан сұраныс түскеннен бастап 15 мамырдан бастап уже су бере бастаймыз. Түптеп келгенде адамды жер ана асырайды. Ал аптапта жатқан топырақ шөлдемеуі тиіс. Қара жерді қараусыз қалдырсаңыз, қамбаңыздың бос қалары анық. Жауаптылар білек сыбана кіріскен осы игі бастаманың арқасында диқандардың жүзінде де қан ойнап, даланың беті жіпсіп тұр. Мен өзіме тиесілі 9 гектар жерім бар. 20 жылдан бері тазаланбаған канал тазаланды. Жақсы, мынау әзір бұрынғыдан да көп алға нелі бар. Егістікке де су қаратын адамымыз да әйтеуір қиналмай су қарады. Малбай ауылында 3252 гектар суармалы егістігіміз бар. Ол жерде 448 шаруа қожалығы, бір ауыл шаруашылық кооперативі, екі жауапкершілік серіктестік бар. Ол кейін кезде бұрын біз осы жердің 80%-на жақын әреңдеген сұрады. Неге десеңіз, арықтар тазаланбаған, су жетпейтін. Қазір кейінгі уақытта былтырдан берсеп арықтарымыз, каналдарымыз түгел тазаланды. Оның ішінде Малбай 1, Малбай 2 көктерек болып 132 гектар арық түгел тазаланды. Осынау Еңбекшіқазақ ауданындағы 55 мың гектар алқаптың таңдайын жібітіп жатқан тіршілік нәрі Бартоғай су қоймасынан келеді. Қойма қорын Шелек өзені толықтырады. Ал бөгеттің қауіпсіздігі туралы сөз қозғар болсақ, бұл Бартоғай су қоймасындағы тоспа. Тоспаның үстіңгі енінің қалыңдығы 25 метр, астыңғы тағаны 370 метрді құрайды. Ал оның екі басының ұзындығы да дәл сондай 370 метр. 2016 жылы техникалық жөндеуден өткен мамандардың айтуынша, бұл тоспада қазір ешқандай ақау жоқ, судың да деңгейі қалыпты нормада тұр. Бартоғай су қоймасындағы бөгеттің жалпы техникалық жағдайы бүгінгі күнге өте жақсы деп айтуға болады. Неге десеңіз, күнделікті тексеріліп, күнделікті қадағаланып тұр. Бүгінгі күнге Бартоғай қоймасында 269 миллион текше метр су жиналып, 17 де 5 текше метр су құйылып келіп жатыр. Тасталынып жатқан судың көлемі 52 текше метр су. Ешқандай қауіп, ақау техникалық жағынан бәрі бұл жерде өте жақсы тексерілсе, сондықтан да ешқандай қауіп жоқ деп айта аламыз. Жалпы Бартоғай су қоймасының сиымдылығы 320 миллион текше метр. Ал күтпеген жағдайда су деңгейі көтерілер болса, артық су мына үлкен қазандыққа өздігінен келіп құйылады. Десе де мұндағылар осы жылы аталмыш бөгеттің техникалық қауіпсіздігін арнайы мамандар шақырып, бір мәрте кешенді тексеруден өткіземіз деп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы.
Быйыл Текелі қаласында бір қатар көше күрделі және кезекті жөндеуден өтет. Ол үшін бюджеттен 1 миллиард 300 миллион қаржы бөлінген. Жұмыс барысымен сапасын Алматы облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл қызметкерлері бақылайды. Олар полиция қызметкерлерімен бірге рейд өткізіп, қала көшелерінің жай-күйімен танысты. Мониторинг тобы текелілік тұрғындардың шағымына байланыстарына ерей түйімдастырды. Мақсаты жол жұмыстармен көшелердің жағдайын тексеру. Бұл шара адалдық алаңы сапалы жол арнайы жобасы аясында өтті. Жалпы бұның басты мақсаты өкімет тарапынан бөліп жатқан қаражатты тиімді пайдалану, дұрыс бағытта жұмсау және мынау халық тарапынан түсіп жатқан көптеген арыздарға мән бөле келе. Қазір біз осы көшелерге жан-жақты полиция қызметкерлерінің тиісті өзінің тарапынан жасап отқан жұмыстарына бірлесе отырып мониторинг жасап келе жатырмыз. Шағын шаһарда жалпы ұзындығы 140 шақырымнан асатын 100 көше бар. Оның кейбірінде тіпті адам түгілі көліктердің өз әрең жүр. Ал қаланың өзге көшелерінде жол жөндеу белгілері тіптен талапқа сай емес. Текелі қаласының көшелерінің жағдайын көріп тұрғандай осында жағдайға жеткен себебі осыдан 3-4 жыл бұрын бізде 2015-тен 2019 жылға дейін жаңағы қазба жұмыстары көп жүргізілді. Бұл жерде жаңағы канализационный су құбырларын жаңағы ауыстыру жұмыстары көп жүргізілді. Я өйткені Совет одағынан бері қарай мұндай жұмыстар жүргізілмегендіктен оның бәрі ескіріп кеткен. Енді бүгінгі таңда бізде осындай көшелердің жағдайы осындай болып тұр. Рейд барысында заңбұзушылық аз болған жоқ. Енді мониторинг тобы мен саладағылар көше жөндеу жұмыстарын үнемі қадағаламақ. Ал жұмысына бейжай қарағандар әкімшілік жауапқа тартылады. Алмат Хамит, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан. Женіс, жауынгерлер ерлігі ғана емес, тылдағылардың жангешті еңбегімен келді. Сол кезеңнің куәгері Әлия Қамзина. Тыларды ері еңбеккерлер легінен соғыс ерте есейтіп, бұған асық атпай еңбекке ерте араласыпты. Ашы тердәмін ерте сезген ұрпақ. Жатып қалған жоқ, таяғымен немесе біреудің сүйімен жүрет. 94 жас оңайма десе де Әлия жей отырмайды. Тыпырлап сыртқа шыққысы келіп тұрады. Өтпей қайтсын. Өмір бақи еңкейіп, далада ауыр жұмыс істеді. Оны мына арбиған саусақ шымыр қолынан ақ байқауға болады. Қиыншылық кезеңді бір кісі дей біледі. 6 жаста анасынан айырылды. Кейін әкесі қуғынға ұшырады. Тек тірегі әпкесімен тұл жетім боп қалды. Атпенен келді. Бір ешкек кісі. Содан бізге айттен соғыс басталды. Онда біз қылшада отырмыз. Шойын жыл түссақ болды. Түнімінен дұрыс, түнімінен дұрыс. Әй, не болды? Соғыс ұшырды ма? Жоқ, мұнда емес ол. Ана жақта бірді, жерді айтады сөз жақтығын. Немістер ғойда ана. Соғыс құралы сондай күшті осияқы бізге естіртіп жатыр әтейі дейді. Әлия Қамзина тарихтың тірі шежіресі. Екінші дүниежүзілік соғыс басталғанда жасы 15-те болыпты. Ол кезде Қазақстан және Орта Азия құрылыс батальондары мен жұмысшы колоналары құрыла бастаған. Оған еңбекке қабілетті халық пен әскери қызметке жарамсыздар тартылған. Ескелділік Әлияда өзге жандар мен әйелдер отырған пойызға тиеліп, алдымен Үштөбеге барады. Кейін Украина мен Белоруссияға аттанады. Белі қатпай еңбекке араласады. Қолына кетпен ұстап, тың жерлерді игеру де еселі еңбек етеді. Қызылша қаздық, кейде күрек жетпеген кезде жалаң қолмен еңбек еттік деп ауыр күндердегі естелігімен бөлісті әжей. Кейін зауытты қалпына келтіруге, ересектермен бірге әскерді азық-түлікпен және оқ-дәрімен қамтамасыз етуге бар күшін салған. Соғыстың ішіне кіргеніміз жоқ. Сыртында болдық. Барақтың ішіне кіріп алып, ішіндегі тастарды сыртқа үйдік. Әйтеуір жұмыс дұрысқа қалғанымыз жоқ. Әйтеуір тұрманы бөлігі сұқтады. Соғыс біткеннен соң 1945 жылы ғана елге оралады. Кейінгі жылдары Будинный ауылындағы Жеңіс совхозында сауыншы болған. Қазір Ескелді ауданындағы бұл елді мекен Матай Байысов атымен аталады. Сонымен қатар Әлия Қамзина Кировскідегі еңбекші совхозында социалистік еңбек ері Зылиха Тамшыбайдың қарамағында жұмыс істейді. 1977 жылы ұзақ жылғы қажырлы еңбегі үшін еңбек ері төсбелгімен марапатталды.
Ну, работа была тяжелая, конечно, раньше. Жұмыс қиын болатын. Бұрын салоншылар барлығын қолымен істеген ғой. Ерте тұрып, әрбір малға жем тарататын біз. Кейде қызылша жинауға да шығатын біз. Бәріміз бірге жұмыла қызмет ететін біз. 2010 жылы Әлия Қамзина тағы да бір құрметті марапатқа ие болды. 8 баланың анасына күміс алқа табысталды. Қазіргі таңда 15 немересі, 22 шөбересі, бір шөпшегі бар. Бүгінде Қамзина жақындарының қамқорлығы мен сүйіспеншілігіне бөленіп отырған бақытты жан. Осылардың амандығы жас кезде көрген бар азап пен қиындықты ұмыттырып жібереді, дейді батырана. Амина Құдайберген, Евгения Присяжная, Надир Хамзин, Жетісу арнасы. Ауылдық жерлерде мыңнан аса спорт нұсқаушысы жетіспейді. Елде жаппай бұқаралық спортпен айналысушылар санын көбейту үшін нұсқаушылардың санын арттыру қажет. Бұл туралы мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымғұлова орталық коммуникациялар орталығында өткен брифингте мәлімдеді. Бұл бастама ауылдық жерлерде жаңа жұмыс орындарын құруға мүмкіндік бермек. Осылайша 600 мыңға жуық адам дене шынықтырумен және спортпен айналысуға мүмкіндік алады. Қазір министрлікте мектептердің спорт залдарында балаларға арналған спорт секцияларының жұмысын ұйымдастыру қарастырылып жатыр. Бүгінгі күні 101 спорт федерациясы аккредиттеуден өткен. Оларға спорт түрлері бойынша қосымша 10 мыңнан астам секция ашуға мүмкіндік берілмек. Нәтижесінде 300 мыңға жуық бала өзі қалаған спорт секциясына жазыла алады. Елімізде спорт залдары 5428 жалпы білім беретін мектептерінде бар. Ең төменгі есептеулер бойынша ұсынылған спорт залдарында 20-ға жуық адам орташа есеппен 1,5 сағаттан қосымша шұғылдана алады. Бұл жалпы алғанда 100 мыңнан астам адамды құрап келеді. Маусымның 20-сы күні футболдан Испан премьер-лигасы қайта басталады. Ол 5 апта ішінде аяқталуы тиіс. Ал сенбі күні неміс Бундеслигасының ойындары жалғасады. Осы және өзге де спорт жаңалықтары келесі бейне материалда. Қазақстандық каратэші Лия Қошқарбаева Панок Челлендж халықаралық онлайн турнирінде виртуалды катадан жеңімпаз атанды. Бұл додаға ұлттық құраманың 17 жасқа дейінгі мүшелері қатысқан. Виртуалды жарыста 18 мемлекеттен 100 спортшы шеберлігін сынады. Төрешілер онлайн режимінде бақылап отырды. Лия Қошқарбаева финалда канадалық Роксана Керингтоннан басым түсті. Яғни жерлесіміздің жасаған әдіс-тәсілдері және орындалуы жағынан қарсыласынан үздік шыққан. Осылайша Лия өз мүмкіндігін жібермей каратэ тарихындағы виртуалды турнирдің тұңғыш чемпион атанды. 2012 жылғы Олимпиада ойындарының қола жүлдегері қазақстандық ауыр атлет Анна Нұрмұхамбетова допинг ережелерін бұзғаны үшін 4 жылға спорттан шеттетілді. Допингке қарсы орталықтың хабарлауынша спортшының қаннан тыйым салынған орал туринабол препараты табылған. Нұрмұхамбетова былтыр Талдықорған қаласында өткен спартакиада ойындарынан кейін тест тапсырған. Дәл осы жарыста келеңсіз жайт орын алып отыр. Дисквалификация мерзімі тест оң нәтиже көрсеткен күннен бастап 2023 жылы аяқталады. Қаннан дәл осы орал туринабол препараты табылған спортшы Любовь Ушакова да 4 жыл бойы жарыстарға қатыса алмайды. Бұдан бөлек жеңіл атлет Александр Безруков пен Олеся Задорожнева, гимнаст Гаухар Тілеубаева, велошабандоз Роман Василенков 2 жылға шеттетілді. Олардың барлығының 2020 жылдың алғашқы 2 айында тапсырған допинг сынамасы оң нәтиже көрсетті. Халықаралық садақ ату федерациясы спортшыларға қаржылай қолдау көрсетеді. Әлемдік қауымдастық бұл істі спортты дамыту қорымен бірлесе отырып жасамақ. Демеу, негізінен коронавирус індеті кезінде табысынан айырылған спортшыларға бағытталмақ. Вирус кезіндегі қаржылай көмекті алуға жасы 18-ден асқан, 2018 немесе 2019 жылдары өткен әлем чемпионаты, әлем кубогы немесе паралимпиадашылар арасындағы әлем біріншілігіне қатысқан мергендер өтінім бере алады. Үміткерлер індет кезінде табысының айтарлықтай төмендегенін дәлелдеуі тиіс. Ал бір гранттың құны 7500 долларға тең. Айта кетелік, әлемдік федерация садақ атудан өтетін халықаралық жарыстарды 31 тамызға дейін тоқтатты. Бокстан 2021 жылғы әлем чемпионаты Сербия астанасы Белградта өтетін болды. Жоспар бойынша әлемдік дода Үндістан астанасында жалауын көтеруі тиіс еді. Алайда Нью-Дели өз міндеттемелерін толық орындамаған соң АИБА бұл елдің бокс федерациясымен келісім шартты бұзды. Айта кетелік, Белград бокстан әлем чемпионатын араға 43 жыл салып қайта қабылдайды. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы.
Бүгінгі елпіскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.